Аяқ тершеңдігінен арылуға арналған кеңестер. Қыс келіп қар жауғаннан кейін көптеген адам аяғының су болғанынан шаршайды. Қандай жағдайда аяқ киімдер су болады? Біріншіден, кейбір сапасыз аяқ киімдерден су өтеді. Мұндай аяқ киімдерді етікшіге барып, қалыңдатып, табан салдырып, тіккізіп киген тиімді. Екіншіден, біреулердің аяғы тершең болып келеді. Аяқтың тершеңдігінен қалай құтылуға болады? Бір шай қасығы ас содасы мен тұзды бір стақан жылы суға араластырып, аяқты таңертең, кешке 2 мезгіл жуып, соңынан таза сумен шайып, таза сүлгімен құрғатып сүрту керек. Сондай-ақ ас содасы ертіндісіне батырылған дәкені башпайлардың арасына салып қоюда жақсы нәтиже береді. 2 таңертең бор қышқылын аяққа сеуіп алып, күнімен шұлық киіп, кешке жуып тастау керек. 3 стеарин ұнтағын да осы тәсілмен пайдаланған жөн. 4 аяқты сабындап жуып, алма сірке суы шыланған сүлгімен мұқият сүрту керек. Ұсынылған кеңестің өзіңізге қолайлысын таңдап, 1-2 аптада ерінбей жасап көріңіз.